Қыстың қамын жазда ойла. Бұл интернационал көшесі 24 мекен жайында орналасқан көп қабатты үй. Баспанада алдағы жылыту маусымына дайындық жүріп жатыр. Бүкіл жұмыс жертөледе шоғырланған. Қуатты қондырғымен жылу жүйесіне қысым жіберу арқылы жуып шайу жұмысы атқарылуда. Әдеттегі қысымның мөлшері 3 атмосфер болса, қазір жіберіліп жатқан қысым 6 атмосферді құрайды. Яғни 2 есе көп күш қолдану арқылы құбырлардың бүтіндігін тексереді. Ежегодно после окончания отопительного сезона мы подготавливаем свои жилые дома к следующему отопительному сезону. Көктемде жылыту маусымы аяқталғаннан кейін міндетті түрде келесі қауырт кезеңге дайындыққа кірісеміз. Өйткені бұл іске біраз уақыт кетеді. Жуып шайу жұмыстарын бастамас бұрын 10 күн алдын тұрғындарды ескертеміз. Олардан белгілі бір күнде үйлерінде болуларын өтінеміз. Құбырларды жуып шайу үшін 2 сағат уақыт қажет. Таза су ақпайша қысым жіберіледі. Мамандардың айтуынша, бұл процеске бейжай қарауға болмайды. Чтобы во избежание аварийных случаев всегда находились жильцы в доме. Үйде тым болмағанда бір ересек адам болуы керек. Себебі жуып шайу кезінде апаттық жағдай туындауы мүмкін. Кейде қысымға шыдамаған құбыр жарылып кетеді. Осындай жұмыс жүріп жатқан кезде баланы үйде жалғыз қалдырмау керек. Әрине, жаз мезгілі үйде жөнде жұмыстары қызатын кез, бірақ оны да уақытында аяқтаған дұрыс. Кейбір үйлерде жөнде жұмысы жүріп жатқандықтан жылыту жүйесін тазалау процесі кейде ұзаққа созылып кететін көрінеді. Аталмыш жұмыстың барлығы 1-ші қыркүйекке дейін аяқталуы қажет. Мадина Қаби, Шернияз Иманов, МТРК.